Әлеуметтің әлеуетін көтеру, халықтың тұрмыс жағдайын жақсарту мемлекет саясатының басты бағытының бірі. Президент жолдауы мен ұлттық құрылтай сияқты ірі шараларда сөйлеген сөзінің барлығында осы салаға арнайы тоқталатынын да сондықтан. Сала ауқымды, назар аударатын мәселе де жеткілікті. Ұсыныс сізден талқы таразысына салу бізден болсын. Әлеуметпен бірге Гүлназия Жалғасқызы, арнадан алыстамаңыз, алдымен аңдатпа. Үйдің бастапқы жарнасына 1,5 миллион теңге кімдерге бұйырады? Әр әкімдіктің өзінің бекіткен сумалары бар, 1,5 миллионға дейін. Министрдің әлеуметтік осал топқа айтары бар. 272 миллиард теңге бөлінген биыл осы қаражатты пайдаланып, жоспарымыз бойынша нәтижесінде бүкіл әлеуметтік осал топтарға 37 мың шамамен пәтерлерді осы мақсатқа бағыттаймыз. Көп балалар қандай салықтан босатылған? Сондай-ақ батыр ана наградасымен марапатталған, күміс алқа, алтын алқа, алқаларымен наградталған аналар кіреді. Ал Шымкент жастары келер жылы далада қалуы мүмкін. Біз тегін берсін деп атқан жоқпыз. Бастапқы жарнасын 10-20% қылсын, жаңа мемлекет бағдарлама 10% қылып, өзімізге қайтадан берсе, біз қуана аламыз өзімізге. Бүгін бағдарламаның 7-ші шығарылымын назарларыңызға ұсынып отырмыз. Өткен эфирден кейін қоржынымыз хатқа толып кетті. Сауалдың дені жекешелендіру мен тұрғын үй сертификатына қатысты. Бірақ бұған дейінгі шығарылымда мен жекешелендіру мәселесіне тоқталдым. Дегенмен тұрғын үй саясатын реформалау заң жобасына енгізілмей қалған мемлекеттік бағдарлама бар. Ол жайлы сәлден соң. Әзірге тұрғын үй сертификатының жайы. Көрерменнің көбі мемлекеттің тиісті көмегін ала алмай жүргенімен бөліскен. Мәселен, әкімдік жол атпай жатыр. Сертификатты кімдер қалай алады? Көп балалы анамын сертификатым алып көрмеппін деген сұрақтар. Бұл сауалға жауап бар, арнадан алыстамаңыз. Ең әуелі дәл осы тұрғын үй сертификаты бойынша енгізілген жаңашылдыққа тоқталып кетейін. Қазан айының соңынан бастап, мұқтаж азаматтар енді тұрғын үй сертификатын онлайн ала алады. Үйдің бастапқы жарнасына берілетін қаражатқа Егов порталы арқылы өтініш жолдайсыз. Енді құжатыңызды әкімдікке әрі-бері тасудың қажеті жоқ. Егов.кз порталы арқылы жылжымайтын мүлік бөліміне кіріп, тұрғын үй қатынастарын таңдайсыз. Әрі қарай бәрі түсінікті жазылған. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігі маңызды сертификат әлеуметтік осал топқа тиесілі. Бұл санатқа кіретіндер мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасы мен баспана алуға арналған жарнаның бір бөлігі мемлекет өтеп береді дейді. Министрлік өкілімен сұхбат жаздық. Экранға назар аударайық. Кімдерге арналған? Негізі әлеуметтік осал топтағы азаматтарға арналған. Алайда жаңағы әкімдіктер әр жылға өзінің алатын санаттағы азаматтарды бекітеді. Атап айтқанда, бірінші екінші топ, мүгедектер, мүгедек асыраушы отбасылар, жаңағы көпбалалы аналар, сол сияқты кезекте тұрған азаматтар. 1,5 миллион теңгеге дейін әкімдіктер қарастырып жатыр. Келер жылы бір сумма өзгеруі мүмкін бе? Ол біздің жаңағы тұрғын үйдің құнына байланысты. Бастапқы жарна бізде жаңағы 10%-дан басталады ғой. 10%-ын сол құнының қалай өсуіне байланысты тұрғын үй сертификатының көлемі де солай өсіп жатады. Келер жыл, яғни өседі деген сөз, иә? Мүмкін. Иә, 2 миллионға дейін. Иә. Жылына неше мәрте беріледі өзі? Жыл бойы беріледі. Жыл бойы бағдарламалар жүрген уақытта сол бағдарламадан өткен азаматтар сәйкес келсе, жаңағы требованияға, ол азаматтар өтінім бере алады Егов арқылы. Әрмен қарай, егер ол кісіге одобрение берілсе, тұрғын сертификатын жаңа ақшасы төленеді. Келер жылы қанша миллиард қаржы қарастырылып отыр дәл осы тұрғын үй сертификатын алу үшін? Келесі жылға да біз жобалап отырмыз, 1,5 мыңға жуық азаматты қамтамасыз етуге тұрғын үй сертификатымен. Оның суммасын мен нақты айта алмаймын, өйткені әкімдіктер өзі бекітетін суммасы бар. Бір өңірлер миллионнан берсе, екінші өңірлер жаңағы 1,5 миллионнан береді дегендей. Тіпті келер жылы енді тұрғын үйдің бағасы әлбетте өсіп жатыр ғой бізде, ол 2 миллионға дейін бару әбден мүмкін, иә? Мүмкін. Қайтадан жаңағы тұрғын үй сертификатын мысалға оны бюджеттік қызметкерлер де алуы мүмкін, немесе бірінші екінші топ мүгедектер де алуы мүмкін. Оны әкімдік бекітеді комиссияда. Осы жылға мысалға жылдың басында қаржысын бекітеді, одан қарай алатын санаттағыларды бекітеді, сол қаржы мен санатқа сәйкес тұрғын сертификаттарын азаматтар ала алады. Бір тұрғынға бір ғана мәрте беріледі бұл, иә? Бір рет беріледі.
Министрлік ұсынған мәліметке сәйкес соңғы 5 жылда әлеметтік осал топқа 11661 тұрғыны сертификаты берілген. Ол үшін қазынадан 12,3 миллиард тенге бөлінген. Бұдан бөлек 2019 жылдан бері сертификат тек 3 санатқа тағайындалған. Нақтырақ айтсақ, ол 1-2 топ мүмкіндігі шектеулі жандар, мүгедектігі бар баланы асырап отырған отбасы және көп балалы аналар. Тұрғыны сертификатына өтініш беруден 3 ірі мегаполис көш басында. Сондай-ақ, Жетісу мен Жамбыл облысы да белсенді. Алдында ол кісі табысын растайтын құжаттарды ұсынатын болса, қазір ол тек ЕГОФ арқылы өзінің жеке кабинетіне кіріп, тек өтінін жібереді болды. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, Наурыз бағдарламасының аясында қазір тұрғыны сертификатын сол Наурыз бағдарламасы бойынша да алуға мүмкіндіктері бар. Айтпақшы, салаға жауапты министр Қанат Шарлапаевқа дәл осы тұрғыны сертификатының санын арттыруға қатысты сұрақ қойдық. Алайда ведомство басшысы сертификат жайын емес, әлеуметтік осал топты баспанамен қамтамасыз ету үшін өзге де ауқымды іс-шаралар жүргізіліп жатқанымен бөлісті. Жоқ, қазіргі таңда негізі бүкіл Қазақстанда әлеуметтік осал топтарға арналған бағдарламалар аз емес деп білеміз. Біріншіден, өзіңіз білесіздей, Наурыз және Отау бағдарламалары іске қосылды биыл. Қазіргі таңда дәл қазір 10,000-нан астам адам осы бағдарламаны пайдалана алып, пәтерлерге ие болып жатыр. Сол біріншіден. Екіншіден, қазіргі таңда мысалы жалға алатын пәтерлердің бюджеті де саны қазір ұлғайтып жатырмыз. Мысалы, Самұрық қазына тарапынан 272 миллиард теңге бөлінген биыл. Осы қаражатты пайдалана алып, жоспарымыз бойынша нәтижесінде бүкіл әлеуметтік осал топтарға 37 мың шамамен пәтерлерді осы мақсатқа бағыттаймыз. Тағы ұсынатын ақпаратым көпке пайдалы болар. Көп балалы аналар, экранға жақын отырыңыздар. Сіздерге айтар жаңалығым бар. Елімізде мемлекетке салық төлеуден босатылған арнайы санат заңмен бекітілген. Егер де сіз экранда көрсетілген санатқа жатсаңыз, сіз жеке табыс, мүлік пен жерге салынатын салықтан босатылғансыз. Осы сауал бойынша жауапты органға хабарластық. Мемлекеттік кірістер комитеті мәселенің жай жапсарын түсіндірді. Экранға назар аударайық. Елімізде мүлік салығынан және көлік салығынан жеңілдіктер бар. Оларға жеке тұлғалар мен заңды тұлғалар жатады. Жеке тұлғалар олар ағымдағы салық кезеңінде бір автокөліктен, яғни 4000 текше сантиметрге дейінгі автокөліктерден бір автокөлік босатылады. Мемлекеттік мекемелер олар толық көлік салығынан босатылады. Қысқасы, сіз жоғарыда көрсетілген санатқа жататыңызды білмей, салық төлеп жүрсеңіз, онда жергілікті кірістер комитетінің көмегіне жүгініңіз. Мамандарға өз құжатыңызды өткізіп, жеңілдікке ие бола аласыз. Көп балалы аналар, батыр ана атағымен марапатталған, күміс алқа немесе жаңағы алтын алқамен марапатталған аналар көлік салығы бойынша 4000 текше сантиметр кубтан аспайтын автокөліктен босатылады. Мүлік салығы бойынша үйдің құнынан, үйдің бағасынан 1500 есептік айлықтық көрсеткіштен босатылады. Білетіні бар, білмейтіні бар көп балалы аналар, оларға келіп қажет емес. Мемлекеттік кірістер органдарына, мемлекеттік кірістер органдары өздері автоматты түрде есептеп жеңілдігін беріп отырады. Бұл санатқа кіретіндер нотариустық қызмет ақысынан босатылғанын білесіз бе? Салық кодексінің 617 бабында нотариаттық әрекеттер жасаған кезде мемлекеттік баж төлеуден босатылғандардың тізімі жазылған. Маңызды құжат жайлы егжей-тегжейлі білу үшін әділет министрлігіне хабарластық. Министрлік ақпаратына сәйкес, Ұлы Отан соғыс ардагерлері, мүмкіндігі шектеулі жандар, ерекше баланы асырап отырған отбасы мен көпбалалы аналар нотариаттық іс-әрекеттер бойынша мемлекеттік баж төлеуден босатылған. Яғни сіз нотариустың алдына барғанда тыйым төлемейсіз. Әрине, сіздің бұл санатқа жататын туралы арнайы құжатыңыз болу керек. Оны ұмытпаңыз. Нотариустың қызметінен босатылған, иә? Нақты осыған тоқталсаңыз, бұндай жеңілдіктер кімдерге арналған және де олар нақты қай қызмет түрін төлемейді?
заңнамамен салықтық жеңілдіктер көзделген. Ол салық заңнамасынан салық кодексінің 617-ші бабымен және профильді заң, ол нотариат туралы заңның 31-ші бабының 2-ші тармағымен регламенттелген. Бұл санаттар салық кодексінің мемлекеттік баж төлеуден және құқықтық және техникалық сипаттағы нотариаттық қызметтер көрсетуден босатуды көздейді. Атап өткендей, нотариаттық іс-әрекеттер екіге бөлінеді ғой. Біріншісі ол мемлекеттік баж салық кодексімен регламенттеледі. Екіншісі ол құқықтық және техникалық сипаттағы нотариаттық қызметтер көрсету. Ұлы Отан соғысының ардагерлері және оларға теңестірілген ардагерлер, басқа мемлекеттердің аумағында қатысқан ұрыстарға қатысқан ардагерлер, сондай-ақ батыр ана наградасымен марапатталған, күміс алқа, алтын алқа алқаларымен наградталған аналар кіреді. Сондай-ақ мүгедектігі бар адамдар, мүгедектігі бар баланың ата-анасының бірі және де Қазақстан мүгедектерінің ерікті одағы, Қазақ зағиптар одағы, Қазақ саңыраулар одағы барлық нотариаттық іс-әрекеттер бойынша мемлекеттік баж төлеуден босатылады. Қандастарға келетін болсақ, қандастар Қазақстан Республикасының азаматтығын алуға байланысты барлық нотариаттық іс-әрекеттерден босатылады. Ал екіншісі ол мемлекет құқықтық және техникалық нотариаттық қызметтер көрсету. Бұл орайда ол профильді заң, нотариат туралы заңның 31-ші бабымен анықталады. Оған келесі категория жаңа атап өткен категориялар кіреді. Сондай-ақ оның ішіне өзі нотариатты құжатты дайындап алып келген азаматтар, бұл ақыны төлемейді. Сондай-ақ жасына байланысты зейнеткерлер де босатылған. Зейнеткерлер, ол жасына жетуге байланысты зейнеткерлікке шыққан адамдар, олар мемлекеттік баж төлеуден емес салық кодексі бойынша, ал құқықтық техникалық қызметтер бойынша, яғни ол нотариустың құқықтық баға беруі, оны тексеруі, тергеуі, заңға сәйкес келе ме, соны анықтауы бойынша олар босатылған. Осы тарапта. Ал мемлекеттік баж ол төленеді. Маңыздысы екі тарап бөлініп тұр ғой. Өйткені нотариустың, яғни оның қызмет көрсету кезіндегі ақы ол екіге бөлінеді. Техникалық және құқықтық нотариаттық іс-әрекеттер жасау, ол нотариустың уже жаңағы қағазды, құжатты дайындау процесі, оған құқықтық баға беру, азаматтың ақпаратын енгізу. Алтын алқа және күміс алқа батыр анамен наградталған бізде аналарымыз бар. Бірақ бір отбасылық жағдайға байланысты олар нотариусқа бара алмадық дейік. Бірақ оның жолдасы дәл сол жеңілдіктерді ала ала ма? Бұл орайда салық кодексімен нақты субъект көрсетілген, яғни ол батыр ана, алтын алқа және күміс алқа алқаларымен наградталған аналар жатады. Яғни бұл жерде субъект нақты ана болып тұр. Сол себепті ол жеңілдікті оның жолдасы мүлдем ала алмайды, тек қана анаға қатысты болады. Ал егер де азаматтар отбасы белгілі бір себептерге байланысты нотариусқа тікелей өзі барып жүгіне алмаған жағдайда, онда заңнамамен көшпелі нотариаттық іс-әрекет қызмет көрсету көзделген. Бұл орайда тек қана жүгінушілер көлік ақысын төлеу міндеттеледі. Нотариустың ұсынатын қызметі көп. Дегенмен нақты қай қызмет түрлеріне жеңілдіктер қарастырылған? Тағы бір маңызды мәселе, егер де заңмен көзделген жеңілдігі бар азаматқа тиісті көмек көрсетілмесе, яғни нотариус мемлекеттік баж немесе құқықтық және техникалық қызметтерден босатпаған жағдайда, азамат аумақтық әділет органдарынан немесе орналасқан жері бойынша нотариаттық палатаға жүгіне алады, дейді Әділет министрлігі. Мемлекеттік бажға келетін болсақ, ол салық заңнамасында көзделген әрбір санаттың қандай нақты нотариаттық іс-әрекеттер бойынша босатылғандығы. Мысалы, қандастар тек қана Қазақстан Республикасының азаматтығын алуға байланысты барлық нотариаттық іс-әрекеттерден босатылған, тек қана азаматтыққа байланысты. Ал белгіленгенде атап өткендей, күміс алқа, алтын алқа, Ұлы Отан соғысының ардагерлері, сондай-ақ мүгедектігі бар адамдар және мүгедектігі бар баланың ата-анасының бірі барлық нотариаттық іс-әрекеттер бойынша, оның ішінде сатып алу құжаты болсын, сенім хат алу, мұрагерлік істер бойынша барлығынан босатылған. Ал нотариат туралы заңда ол жерде салық заңнамасынан, егер де салық заңнамасында 9 пункт көзделген болса, тармақ көзделген болса, нотариат туралы заңда салық заңнамасына сілтеме бар. Ол орайда 3-ші, 4-ші, 6-шы тармақтары көзделген. Қош, салық пен нотариус мәселесі түсінікті. Әлеумет қоржынына келіп түскен тағы бір маңызды тақырып бар. Ол сатып алу құқығынсыз берілген арендалық үйлерді жекешелендіру. Оқырманымыздың айтуынша, сенат қарауында жатқан заң жобасына олар ілікпеген. Шымкент қаласының тұрғыны бізге хат жолдаған екен. Біз Шымкент қаласында 2020 жылы мемлекеттен сатып алу құқығынсыз арендалық баспана алдық 5 жылға. Біз ешқандай бағдарламаға қатыса алмаймыз және жақында шығатын заңға да ілікпейміз, деп жазған екен. Мәселенің анық-қанығын білу үшін кейіпкерімізбен жүздестік. Экранға назар аударайық.
Сүйінбай Нұмадалиев 5 жыл бұрын сатып алу құқығынсыз берілген жалдамалы пәтер алғандардың бірі. Енді 2 айдан кейін келісім шарт мерзімі аяқталады. Жас отбасы бағдарламасы аясында пәтер берілген кездегі бір талап. Тұрғын 5 жыл жаңа баспананың алғашқы жарнасына қаражат жинауы тиіс болған. Бірақ Сүйінбай Нұмадалиев қымбатшылық карантин салдарынан қиындықтарға тап болып жарна жинамаған. 19 жылы конкурс болған. Жаңа ойбай жаңа арендалық жүйлі жастарға береді деген екенде барып азанмен кезекке тұрып тапсырдық конкурстан өттік. Өткеннен кейін декабрьдің соңында звондады бізге, договорды келесі ай аласыздар деп. Январдың 6-сын алғанбыз договорды. Сол кезде енді біз ол жерде шартты да оқыған жоқпыз. Енді сол жерде отырған мамандардан сұрадық, бұл не болады дальше. Кінек, сіздер жаңағы осы үйді аласыздар, 5 жыл ақша жинайсыздар, 5 жылдан кейін первоначальный басқа программаға қатысуға аласыздар деп. Ол қол қойып алдық, кеттік. 20 жылы как раз ол январда енді біткен, келіп орналастық, келіп тұрдық, ақша жинай алмадық, қосымша ақша жинамадық. Оған мүмкіншілік болған жоқ ешқандай. Карантинге тура келіп қалдық. Кеше мысалы үшін осы арендный жилоның бәрі жекешелендіреді деген қуану ек 51 мың адамға деп. Оказывается, жастар жоқ бұның ішінде. Кейіпкеріміз енді мемлекеттен тұрып жатқан үйін жекешелендіруді сұрап отыр. Қазір парламент сенатының қарауындағы тұрғын үй саясатын реформалау туралы заң жобасын өнеркәсіп және құрылыс министрлігі жасаған. Ал жас отбасы мәдениет және ақпарат министрлігінің бағдарламасы. Бұл заң жобасы бізге не береді? Негізінде басты преимущество бұл жерде Қазақстанға осыған дейінгі алынған 51 мың азамат. Арендалық үйді алған азаматтар жекешелендіре алады осы заң аясында. Одан бөлек, сіз бұған дейін ЕГОВ кезетке, әкімшілікке, ЖКХ-ға, кезекке тұратынсыз. Бұл функциялардың барлығы болашақта отбасы банкқа беріледі. Отбасы банк кезекке қояды, кезектің жүйесін жасайды, үй беру процесі барлық отбасы банкта болады. Ал жастарға келсек, бұл заң аясында 35 жасқа дейінгі жастар бізде, білесіздер, үй алған болатын арендалық үй. Бұл заң аясында ол кісілер жекешелендіре алмайды. Бұл заңды жасаған өнеркәсіп және құрылыс министрлігі, ал жастар бойынша заң жобасы негізі мәдениет және ақпарат министрлігінде. Болашақта бұл мәселе қозғалады деген ойдамыз, сондай үміттеміз, бірақ қазір кесіп айту керек. Жастар осы заң жобасы аясында үйлерін жекешелендіре алмайды. Мемлекет тегін берсін, біз тұрып қалдық деген нәрсе айтып отқан жоқпыз. Біз өзіміздің шамамызда келетін 100 мың 150 мың айына төлейтін варианттар болатын болса, біз с удовольствием алатын едік. Мына жердегі домдар жастардың бәрі келіседі негізі. Біз тегін берсін деп отқан жоқпыз деді. Бастапқы жарнасын 10-20% қылсын. Жастар талап кешегі 51 мыңның қатарына бізді де қосса, бастапқы жарнасын 15-20% қылып, мемлекеттік бағдарламамен бізге ипотека қылып берсе деген өтінішіміз бар мемлекетке. Бізде Қазақстанда жастарға жалпы жекешелендіруге берілген үйлердің саясаты былай. Олар 5 жыл сол жерде тұрақтайды. Яғни сол 5 жылдың көлемінде алғашқы жарнасын жинап, белгілі бір программаларға қатысып, Наурыз отау деген секілді, немесе әр өңірлерде жастар бағдарламасы бар, соған қатысу арқылы олар үйлерін алып кету керек еді. Өкінішке орай олай болмай жатыр. Себебі қазіргі таңда оларды ақша жинай алмай жатыр, жалақысы төмен. Яғни оларды түсінеміз, инфляция бар, жаңағы азық түлік бар, киім кешегі бар, өмір сүруі бар, бала шағасы бар деген сияқты. Енді бұл мәселе болашақта шешімін табады деген ойдамыз. Бұл өнеркәсіп және құрылыс министрлігінен емес, және мәдениет және ақпарат министрлігінен қолдау табады деген сенімдеміз. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігі дайындап парламентке ұсынған тұрғын үй саясатын реформалау туралы заң жобасына жас отбасы бағдарламасы кірмеген. Бұл мәселені біз назарымызда ұстаймыз. Әлеуметтің арттыру үшін мемлекеттік ұйымдар тарапынан жасалып жатқан іс-шара жеткілікті. Дегенмен соның барлығын алып, шарапатын көріп жатқандар әлі де аз. Есі қағып, табалдырық тоздырып, заңды көмекке де қол жеткізе алмай жүргендер жеткілікті. Біз әлеумет жобасы аясында талайдың тағдыр шешті мәселесіне үңіліп, қол ұшын созуға да дайынбыз. Бүгінге осы, дүйсенбі сайын әлеуметпен бірге болыңыздар.